Сіздермен құрметті оқушылар, бүгінгі 115 сабағымыздың тақырыбы нәтиже сабақ. Мен не үйрендім? Сабағымызды бастамастан бұрын менің YouTube арнама жазылып кетуді ұмытпаңыздар. Бірінші жаттығуға назар аударайық. Ертегіні мұқият тыңда. Жапырақ. Көктем келді. Аққайың бұтақтарындағы өркендер де шетінен бір жарып жапырақ жаюда. Тек кенже бір шыққаны асыға қоймады. Бірақ күннен күнге жылуы күшейе түскен күн сәулесі аймалап жүріп, оны да қауызын жарып шықпасына қоймады. Бойына жылу жүгіріп, есінеген бүршік кенет жарыққа шықты. Демде жасыл жапыраққа айналды. Ол өзін қоршап тұрған табиғаттың сұлулығын көріп қайран қалды. Табиғат қандай әдемі еді. Жапырақ жан-жағына көз тоймай қараумен болды. Құстардың сайраған көңілді үніне құлақ түрді. Самал желмен тербелеп бақытты күй кешті. Бір күні күн суыта бастады. Жауын жауғаннан кейін бойы мұздады. Жапырақтар сары, қоңыр, қызыл түске боянды. Аспанды жиі-жиі бұлт торлайтын болды. Бір күні ол аққайың анадан табиғаттың бұл өзгерісінің сырын сұрады. Сұрақтарға жауап бер. Ертегінің басқа бөлігінде жылдың қай мезгілі туралы айтылған? Көктем мезгілі туралы айтылған. Не жапырақ жайды? Аққайың жапырақ жайды. Кенже бүршік қайтты? Кенже бүршік асыға қоймады. Ол қандай жапыраққа айналды? Жасыл жапыраққа айналды. Жасыл жапырақ табиғаттың қандай көріністеріне қайран қалды? Құстардың сайрағанына, самал желге қайран қалды. Алтыншы сұрақ, қай мезгілде жапырақ мұздай бастады? Күзде, күз мезгілінде жапырақ мұздай бастады. Жапырақтар қандай түске боянды? Сары, кейін қоңыр, одан кейін қызыл түске боянды. Жапырақтың сұрағына анасы не деп жауап беруі мүмкін? Табиғат мезгілдері ауысып отырады. Мәңгі көктем болып тұрмайды. Табиғат жаздан кейін күз мезгілі келеді деп жауап беруі мүмкін. Қарамен жазылған сұрау мағынасындағы сөздерге назар аудар. Осы сөздерге жауап болатын сөздермен тірек сөздер қатарын құрам. Тірек сөздер: көктем, аққайың, асыға қоймады, жасыл, әдемі, күз, сары, қоңыр, қызыл, табиғаттың сыры. Келесі бізде екінші жаттығу ертегі ат таңда. Жапырақ болмаса жасыл жапырақ. Біз жапырақ деген атау береміз. Үшінші жаттығу жоспарға сәйкес ертегі бөліктерін тап. Бірінші жасыл жапырақ, күннің суытуы. Екінші, үшінші жапырақтың сұрағы. Біз оны мынандай бөліктермен бөлетін боламыз. Яғни бірінші бөлігі біз мәтіннің жасыл жапырағы деп аламыз. Екінші бөлігін күннің суытуы деп аламыз да, үшінші соңғы бөлігін жапырақтың сұрағы деп аяқтайды екенбіз. Төртінші жаттығу жоспар және өзің белгілеген тірек сөздердің көмегімен жапырақ ертегісінің мазмұнын айтып көр. Бесінші жаттығу ертегідегі түсініксіз сөздердің беретін мағынасын түсіндірме сөздіктен тауып жаз. Өркен, жапырағы мен бүршігі бар бұтақтанбаған жас сабақты айтады екенбіз. Бір жару, қауашақтың гүлдің шығуы. Қауыз, астық дәннің қабығы. Құлақ түру, тыңдау, күй кешу ол ішкі сезім, яғни адамның ішкі сезімі. Мұздау, тоңу, жаурау деген мағынаны береді екен. Алтыншы жаттығу ертегіден сын есімі бар сөйлемдерді теріп жаз. Сын есімдерді былай белгіле. Негізгі және туынды сын есімдерге ажырат. Тек кенже бір шыққан асыға қоймады. Бұл жерде сын есім кенже. Демде жасыл жапыраққа айналды. Қандай жапыраққа айналды? Жасыл жапыраққа айналды. Бұл жерде жасыл дегеніміз сын есім болады екен. Табиғат қандай әдемі еді? Бұл жерде қандай деген сұраққа әдемі деген сөз жауап береді. Яғни әдемі сын есім болады. Құстардың сайраған көңілді үніне құлақ түрді. Қандай үніне? Көңілді. Бұл жерде сын есім көңілді болады. Самал жермен тербелеп бақытты күй кешті. Қандай күй кешті? Бақытты. Бұл жерде қандай деген сұраққа бақытты деген сөз жауап беріп, ол сын есім болады екен. Жапырақтар сары, қоңыр, қызыл түске боянды. Бұл жерде сын есімдер сары, қоңыр, қызыл болады. Енді бұл жерде негізгі сын есімдер кенже, жасыл, әдемі, сары, қоңыр, қызыл деген сөздер негізгі сын есім болса, туынды сын есімдер көңілді және де бақытты деген екі сөз туынды сын есім болады екен. Жетінші жаттығу
мазмұндама жасауға дайындал. Ол үшін келесі реттіліктерді жүзеге асыр. Бірінші, мәтінді оқы, түсініксіз сөздер мен сөйлемдерді анықта, олардың беретін мағынасы мен мазмұнын біліп ал. Екінші, мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды анықта. Мәтін авторының оларды қалай ашқанына назар аудар. Мәтіннің тақырыбы мен ондағы негізгі ойды ашу үшін қандай сөздерді қолдану қажеттігін ойлан. Үшінші, жоспар құр. Ол үшін мәтін бөліктерінің санын анықта. Әр бөліктегі басты нәрсені белгілеп, ат қой. 4. Жазуда қиындық келтіретін сөздерді тауып жаз. Олардың жазылуын есіңе сақта, сөйлемдердің құрамына және олардың тыныс белгісіне назар аудар. 5. Мәтінді тағы бір оқып шық. Мазмұнын іштей айтып көр. Жоспар бойынша мазмұндама жаз. Әр бөлікті азат жолдан бастап жазуды ұмытпа. Соңғы 6. Жазған мазмұндамаңды тексер. Құрметті оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабағымыз аяқталды. Келесі сабақта жолыққанша аман сау болыңыздар.